Бүгін Тараз қауіпсіз қала жобасы аясында кеңес отырысы өтті. Шерхан Мұртаз атындағы халықаралық Тараз инновациялық институтында өткен бұл шарада қала тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту мәселесі талқыланды. Отырыс барысында қатысушылар құқық бұзушылықтардың алдын алу, азаматтардың құқықтарын қорғау және құқық қорғау органдарына халықтың сенімін арттыру бағытындағы жүргізіліп жатқан шаралар қарастырылды. Кеңесте Жамбыл облысында мигранттарды заңсыз тіркеу схемаларының әшкереленгені белгілі болды. Шахар басшысы Бақытжан Орынбек жиында миграциялық процестерді бақылауды күшейту және жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу шараларын қолға алу қажеттігін атап өтті. Жобаның шеңберінде қалалық құқық қорғау және мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесе жұмыстар атқарылып жатыр. Жобаның жасөспірімдердің арасында қылмыстың алдын алу, жастар арасындағы құқық бұзушылық, есепте тұрған тұлғалар мен профилактикалық жұмыс жүргізу бағыттары бойынша бірлесіп атқарылған жұмыстардың нәтижесі бар деп айтуға болады. Тараз қаласы полиция басқармасының профилактикалық есебінде 172 кәмелетке толмаған жасөспірім тұрған болса, тек осы қазан айының қорытындысы бойынша 257 кәмелетке толмаған жасөспірімдер есепке алынды. Осы орайда қаладағы мектептерде прокуратура және әкімдік қызметкерлері құрамынан бекітілген мобильдік жұмыс топ есепті тұрған балалармен профилактикалық жұмыстар атқарып жұмысты жасап жатыр. Ақ жағалылар жиналған жиында Тараз қаласының прокуроры Нұржан Боранбаев тұрмысы төмен отбасылармен профилактикалық жұмыс жүргізуді күшейту қажеттігін жеткізді. Оның пікірінше мұндай отбасыларды қолдаудың қосымша шараларын әзірлеу және барлық мүдделі органдардың өзара іс-қимыл тиімділігін арттыру қажет көрінеді. Есепке алынған және жайсыз кәмелет толмағандардың отбасыларындағы проблемалық мәселелерді анықтау бойынша үнемі комиссия іс-шаралар жүргізді. Бірақ талдаумен ағымдағы жылдың өткен кезеңінде полиция орындарында кәмелетке толмағандарға қатысты 650 хабарлама тіркеліп, оның 325-ін комиссияда қарау қажет болған. Кері байланыстың әлсіреуінен балаларға қатысты 150 оқиға комиссияның назарынан тыс қалған. Кәмелет жасқа толмаған балалардың құқығын қорғау барлығымызға басым бағыттардың бірі. Сондықтан комиссияның штаттық санын көбейту мәселесін аса көңіл бөлу қажет. Жиын соңында Жамбыл облысының прокуроры 2000 жылдық шаһардың қауіпсіз болуы үшін жоспарлы жұмыстардың жалғасатынын жеткізді. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Азамат Пескенов, 77 News.